Ал Костанай және Ақтөбе облыстарында құрғақшылық салдарынан егіс алқабы күйіп кеткен. Осыған орай арнайы комиссия құрылды. Енді егіс өнімділігінің төмендігінен зардап шеккен шаруаларға жергілікті билік қол ұшын созбақ. Жалпы бұйыл еліміз бойынша егілген барлық дақыл көлемі 22,2 миллион гектарды құрады. Жиын терім барысында 5,4 миллион тонна өнім жиналды. Атап айтар болсақ, оның орташа шығымы гектарына 11,5 центнерден келеді. Егін жинау науқанына 395 мың тонна арзан жанар жағармай бөлінген. Десе де бұйыл астықты өңірлердегі қуаңшылықтан 1,5 миллион тонна астық кем жиналмақ. Бұл кем жинаған мына ішкі нарыққа қатты әсер етпейді, өйткені жиналған астықтың, егер 19 миллион астық жинайтын болсақ, оның 9 миллионы ішкі нарыққа қалады, 7-8 миллион тоннасын біз экспортқа шығарамыз, ар жағында 2 миллион тағы да қалып отыр. Оның үстіне былтырғы жылдан қалған, жаңа орысша айтқанда переходящий остаток дейді ғой, 1,5 миллион тонна астық бар. Ал қостанайлық дейхандар үшін егін жинау науқаны тағы үш аптаға созылатын түрі бар. Бұған өңірдегі қолайсыз күн райы себеп. Болжам бойынша орақ жұмыстары 42-тің алғашқы 10 күндігінде аяқталуы тиіс еді. Қазір 625 мың тонна астық қамбаға құйылды. Көктемде алқаптарын сақтандырып, жазда құрғақшылыққа ұшыраған шаруашылықтар бүгінде тиесілі төлемақысын алып жатыр. Шамамен аптап ыстықтан зардап шеккен 74 мың гектардай алқап сақтандыру төлемақысына жатқызылады. Қазіргі күнге шаруашылықтар үшін көктемгі дала жұмыстарын алынған 13,6 миллиард теңге кредиттарды пролонгациялау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар техника лизингіне алған 2,3 миллиард және де 2,2 миллиард мал шаруашылық бағдарламалары бойынша алынған несиелер. Ел қамбасының 1/3 астыққа толтыратын солтүстік Қазақстан облысында орақ науқаны осымен 4-ші күні тоқтап тұр. Өткен аптаның соңынан бері жауған жауын шашын диқандарды әбігерге салды. Дегенмен бұйыл өңірде күзгі дала жұмыстары әдеттегіден 10 күнге ерте басталған. Нәтижесінде осыған дейін жалпы егістік алқабының 21,5% орылды. Астық берекелігі гектарына 14,6 центнерден айналып отыр. 3-4 день дожди. 3-4 күн жаңбыр болды, тек бүгін ғана дұрыстала бастады. Сәтін салса, бірнеше күннен соң ораққа қайта кірсеміз. Ауырайы қолбайлау болмаса, науқанды қыркүйектің 20-25-іне дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Қазір өңірде жалпы сыйымдылығы 6 миллион тонна болатын астық сақтау қоймалары дайын тұр. Жалпы еліміз бойынша сыйымдылығы 12,4 миллион тонна 187 астық қабылдау кәсіпорны дайын тұр. Ал осы маусымда азық-түлік келісімшарт корпорациясы шаруалардан 1 миллион тоннаға дейін астық сатып алуды жоспарлап отыр. Айнұр Қуатқызы өңірдегі тілшілердің көмегімен хабар 24 үшін.